Дәріс тақырыбы – конвейерлердің технологиялық сипаттамасы. Дәрістің жоспар 1. Конвейерлердің түрлері 2. Конвейерлердің шама шарттары. Кілт сөздер – конвейер, тасымалдау, жылжымалы ұсатқыш. Үзілмелі толассыз технологиямен қазылатын карьерлердің жұмыс аймағының биіктігі статистикалық мәліметтер бойынша 70 метрден 230 метрге дейін, ал жинақтау автокөліктің пайдалану аймағының биіктігі 120-180 метр аралығында. Бұл көрсеткіштердің шамалары тиімді көрсеткіштерден әлдеқайда жоғары. Яғни пайдалану аймақтың оңтайлы биіктігі 60-80 метр болған кезде. Ұсатылған кен масса екі бөліктен жасақталған автомобильді конвейерлі құрамалы көліктің конвейерлі бөлігімен жер бетіндегі қоймаларға жеткізіледі. Үш бөліктен құрылған көліктермен тасымалданатын жүк алғашқыда автомобильді конвейерлі көлікпен тасымалданады, ал жер бетіндегі қоймалардан теміржол көлігіне қайта тиелініп, байыту фабрикаға жеткізіледі. Конвейерлі көтергімен тасымалданатын жүктің тасымалдау қашықтығы елеулі шамаға қысқа болады. Егер автокөлікті теміржол көлігімен тасымалданатын жүктің тасымалдау қашықтығымен салыстырсақ, жүкті автомобильді конвейерлі көлікпен тасымалдаған жағдайда жүк ағынды тиімді жасақталу мақсаттарымен карьерде бірнеше ұсатқыш қайта тиеу қондырғыларды пайдалану қолайлы. Олар тау-кен жұмыстарының тереңдеуіне байланысты төменгі жұмыс деңгей жиектерге кезекпен жылжытылады. Жинақтау автокөлікке қолайлы пайдалану жағдайлар жасау үшін әр 5-6 жұмыс деңгей жиекке бір ұсатқыш қайта тиеу қондырғы қызмет жасаса тиімді болып табылады. Бұл жағдай карьердің төменгі деңгей жиектерінен 10-12 миллион тонна кен массасын тасымалдауға мүмкіндік береді. Терең карьерлердің жұмыс аймағы оңтайлы жасақталу үшін қолайлы жылжымалы ұсатқыш қайта тиеу қондырғыларды пайдалануға. Ресейдің Костомукша карьерінде үзілмелі толассыз технологияны пайдалану нәтижесінде құрылыс жұмыстар көлемі 5 миллион метр куб қысқартылған, ал карьер алабындағы аршу жұмыстар көлемі 18 миллион метр кубке дейін азайған. Қалыптасқан үзілмелі технологиямен салыстырғанда жалпы ашық кеніштер тәжірибесінен анықталған мәліметтер бойынша күрделі тау-кен жұмыстар көлемі 3-5 есеге дейін азаяды, дизельді отын 2-3 есеге, ал шаң және зиян зат газдар көлемі 40-50 пайызға дейін азаяды. Полтава тау-кен байыту комбинатында жылжымалы қайта тиеу қондырғы ретінде Круп фирманың ұсатқыш конвейерлі кешені қолданады. Бұл кешенің құрамында жылдық өнімділігі 12 миллион тонна ұсатқыш, ұзындығы 508 метр конвейер, жебесінің ұзындығы 38 метр, үйінділеуіш және қоймадағы конвейердің ұзындығы 273 метр қолданады. Ұсатқыш қондырғы қажетті кезде шынжырлы тасымалдауыш пен жаңа орнына көшіріледі. Қабылдау шанабы таспалы қоректендіргішпен жабдықталынған. Жылжымалы қайта тиеу кешен ретінде құрамында іс-әрекеті үздіксіз эргосы 5000 экскаватор және ПГС 2250 маркалы ұсатқыш түріктеу қайта тиегіш бар. Украинаның ИГТМ мен жасалған кешеннің тиімді қолдану. ÜTT даму бағытының бір түрі карьердің жұмыс аймағында гравитациялық көлігін қолдану. Бұл тәсіл бойынша деңгей жиектеріндегі кең құдықтарға жүк автоөзі түсіргіштермен тасымалданады. Кең құдық арқылы жеткізілген кен масса жер бетіне конвейерлермен тасымалданады. Украинаның ұлттық ғылым академиясының геотехникалық институтында конвейерлік пойыздар құрылмасы және қолдану технологиясы жасалған. Конвейерлік пойыздар ірі кесекті кен массаны 1200 мм-ге дейін тасымалдауға арналған. Олар еңісі 20 градусқа дейін орларда орнатылады. Жылжу жылдамдығы 10-15 метр секунд. Пойыз ұзындығы 150-200 метр. Үлесті жүк көтергіштігі 1,5-2,5 тонна бөлінген метрге тең. Үзілмелі толассыз технологияны түбегейлі жақсарту бағыттарының бірі үздіксіз кешен. Оның құрамында іс-әрекеті үздіксіз экскаватор, өзі жүрге іріктеу ұсатқыш, қайта тиегіш және конвейер. Келешекте толық үздіксіз, яғни толассыз технологияға көшуге мүмкіндік бар. Қатты тау жыныстардан жасақталған кен орындарын қазуға арналған
толассыз технологиялар мүмкіндік туғызады. Яғни бірінші кен орнын қазу мерзімін қысқартуға, екінші тасымалдау қашықтықты қысқартуға, үш жұмыс өнімділігін жоғарылатуға, төрт тасымалдау үдерісті автоматтандыруға, бес еңбек қауіпсіздігін жақсартуға, алты кеннің өзіндік құнын арзандатуға. Өнімділігі 5 миллион тонна бөлінген жыл толассыз кешенді пайдалану нәтижесінде 2 миллион доллар қаражат үнемделуде. Сонымен үтті даму бағыттары бәсекеге қабілетті, оңтайлы және тиімді технологиялық шешімдер арқылы орындауға болады. Бірінші үзілмелі толассыз технологияның даму бағытының бір түрі жылжымалы ұсатқыш қондырғыларды карьердің жұмыс аймағына енгізу. Жылжымалы ұсатқыш қондырғыларды карьердің жұмыс аймағында тиімді қолдану үшін белгілі жағдайлар жасалуы тиісті. Екінші, жұмыс аймағында жылжымалы ұсатқыш қайта тию қондырғыларды уақытша қалдырылған тау жыныстар сілемінде орналастыру арқылы. Жылжымалы ұсатқыш қайта қондырғыларды тез арада төменгі деңгей жиектерге көшіру арқылы жалпы қолдану икемділігін жоғарылатуға болады. Үшінші, кен массаны карьерден қия құламалы көтергі конвейерлермен тасымалдау арқылы ұсатқыш конвейерлі кешендердің тиімділігі жоғарылайды және жүкті тасымалдау қашықтығы азаяды. Конвейерлі көтергілер тұрақты не уақытша жағдайларда үңгіленген ашық кен қазбаларда орнатылады. Алыс шет елдерінде ірі кен орындарын үзілмелі толассыз технологиямен қазатын және кен массаны автомобильді конвейерлі көлікпен тасымалдайтын карьерлер кең таралған. Үзілмелі толассыз технологияға тән келесі құрамалы көлік түрлері жиі қолданылады. Бұл автомобильді конвейерлі және автомобильді теміржол конвейерлі. Өткен ғасырдың 70-ші жылдарынан бастап үзілмелі толассыз технология ақш құрама штаттарының темір кенді өндіретін карьерлерінде қолданады. Батлер, Делавер, Хилл, Анекс, Нешнл Стил, Пламер, Репаблик және мыс кенді өндіретін карьерлерінде Твин Бьютс, Сиритте және тағы басқалары айтылған. Автомобильді конвейерлі көліктен құрастырылған технологиялық тәсімдер келесі көрсеткіштермен сипатталады. Бірінші, жүкті апта өзі түркіштермен орташа тасымалдау қашықтығы 1,2-1,5 километр болған кезде. Екінші, апта көлік құралдарының жүк көтергіштігі 30-150 тонна. Темір кен өндіретін карьерлерде пайдаланатын апта өзі түркіштердің жүк көтергіштігі 30-90 тонна, ал мыс кен өндіретін карьерлерде қолданатын апта өзі түркіштердің жүк көтергіштігі 100-150 тонна болған кезде. Үшінші, биіктігі 25 метрден жоғары емес ұсатқыш қондырғылар карьерлердің жұмыстық емес жағдайында ашық орнатылған ұсатқыш қондырғылардың қабылдау құрылғысының ені 1370-1500 мм, өнімділігі 3200 тонна сағат және ұсату ірілігі 250-300 мм. Конусты ұсатқыштармен жабдықталынған. Төртінші, көлбеу конвейерлер. Еңісі 15-16 градустық орларда және жартылай орларда ашық орнатылады. Конвейерлі қондырғылардың орташа ұзындығы 1,5 км, 3 км және одан да жоғары сирек кездеседі. Кен массасын тасымалдау тереңдігі 80-200 метр тереңдіктен басталады және карьер тереңдеген сайын конвейерлі кешеннің бөліктері ұзартылады. Темір кен өндіретін карьерлердегі конвейерлердің өнімділігі 2000 тонна сағат, таспаның ені 1300 мм және жылжу жылдамдығы 3 метр бөлінген секунд, ал мыс кенінің өндіретін карьерлердегі конвейерлердің өнімділігі 5000 тонна сағат, таспаның ені 1800 мм және жылжу жылдамдығы 4,5 метр бөлінген секунд. Таспаның құны конвейерлі қондырғының бағасының 40% құрайды. Жобалау және шығындарды жоспарлау кезінде конвейерлі қондырғының қаңқасының төзімділігін 10 жыл деп қабылдайды. Карьердің терең жұмыс деңгей жиектерінен автомобильді конвейерлі көлікпен жүк тасымалдау тәжірибесіне жүгінсек,
үзілмелі толассыз технологиялық тәсімдерінің бастапқы күрделі шығындар көлемі орташа 11%-ға жоғары болғанымен олардың экономикалық пәрменділігінің жоғарылауы анықталады. Автомобильді конвейерлі көліктің пәрменділігі дизель отынының электроэнергиясымен ауыстыру нәтижесінде тұтынымдық шығындардың күрт төмендеуімен дәлелденеді. Америка Құрама Штаттарының Тау-кен бюросының мамандары жоғарыда айтылған ашық кеніштерді зерттеу барысында жиналған мәліметтерді талдап келесі шешім берді. Бұл қолдануға оңтайлы ұсақтықтың түрі конусты болуы тиіс. Қабылдау құрылғының өлшемдері 1,5-2,3 метр. Өнімділігі 3,000-4,000 тонна бөлме сағат. Арнайы платформада ұсақтық орнатылуы тиіс. Платформа ұсақтықтың жұмыс істеу және орнын ауыстыру кезінде орнықтылығын сақтайды. Оның биіктігі 3 метр, ұзындығы 21 метр, ені 9 метр. Платформа жекелеген бөліктерден құрастырылады. Платформада кен массаны қабылдайтын шана орнатылған. Ұсақтық қондырғыға кен масса қоректендіргіш арқылы жеткізіледі. Қоректендіргіштің таспа ені 1,8 не 3,1 метр, өнімділігі 2200 не 3600 тонна сағатқа сәйкес. Ұсақтық қондырғының жұмысын басқару орны платформадағы мұнарада орнатылады. 5 қабатты мұнараның биіктігі орындалып жатқан жұмыстарды басқарушыға кедергісіз көруіне мүмкіндік туғызуына тиісті. Мұнараның бірінші қабатында майлау жұмыстарын атқаратын жабдықтар орналасады. Екінші қабатта гидравликалық жабдықтар, үшінші және төртінші қабаттарда электр жабдықтар орналасқан. Ал бесінші қабатта жұмысты басқаратын жұмыскердің орны орналасқан. Басқарушы жұмыскер өз орнын ұсақтықтың, қоректендіргіштің, түсіру конвейердің, көтергенің және шойтастарды ұсататын қондырғының жұмысын қадағалап және басқарып тұрады. Назарларыңызға рахмет.